Метроға түсетін өткелде күнде қарбалас, мың бір тағдыр тоғысатын жер десе де болады. Сол жерде күн сайын бір уыс қалам сатып бала тұратын, ешбір іздеушісі жоқ. Үсті басы кісі қарауға келмейтін. Кейбіреулер жанашырлық танытып қайыр садақаларын беріп кететін, қаламын алмайтын. Күндердің күні бір кәсіпкер жаңағы балаға $1 ұстатты да асығыс күйде метроға мініп кетті. Біраздан соң дүкенде затын ұмытқан адам сияқты қайта келді де бір-екі қалам алып, «Сен де мен сияқты кәсіпкерсің, сенің тауарыңның бағасы сапасына лайықты» деді. Осы сөздерді айтты да келген жолымен кері қарай кетіп қалды. Бұл оқиғадан кейін бірнеше жыл өтті. Іскерлік басқосулардың бірінде жас жігіт әлгі кәсіпкерге жақындап келіп, «Сіз мені есіңізге де түсіре алмассыз, ал мен сіздің аты жөніңізді білмеймін, бірақ мен сізді өмір бойы ұмытпаймын. Сіз маған өзіме деген құрметті, қадірді қайтарған жансыз. Өзімді қолына қалам ұстаған қайыршы деп санайтынмын. Алайда сіз, сен де мен сияқты кәсіпкерсің» деп өмірімді түбегейлі өзгерттіңіз дейді. Адамдар өмірде жете алмаймын деген жетістіктерінің көбіне біреудің берген бағасының жігерлендіру себебімен жете алады. Балаңыздың әрбір қадамын жігерлендіріп қолдаңыз.